Күнүңүздөр, ийгилик, баалуу караушулар. Бүгүн биздин студияда конокто айтулуп биздин журналист, Карашай Шеркеш Республикадын сыйлы журналисти, Ногай Даусы газетинин бас редактору, директору Алтынай Атуова. Алтынай Юнусовна, сау бол. Бүгүн өзүң тар заманыңа да карамай бизге студияга келип, элбетте бүгүнкү биздин хабарлашуубуз бек кайгылуу затларга багышталган, ама не болсо да сосы яшауда біз өзімізді әр заманда да әдемші ергістіп, әдемші яшамаға керекпіз. Соңы сосы ярым елдің ішінде яшауымызда бір астысыны аударылып, бек көп затларға басқаша қарама, сондай амал болды, сондай қалып келді. Өкінішкі мұны сосы коронавирус маразбан, біз бір-бірімізбен айқасуымызды да, балаларға қарауымызды да, ясекөнлерге қарауымызды да басқаша бір түрлендірме керек болдық. Ну, бастып, егер біз со, мұны газеттің бетлерінде, бастып, мұны со, өзің мұны орныңнан, сыйлы орныңнан, сосы тема бағыслап, қайдай материалар бересіз. Қайтып, мұны оқушылар ман, өзіңізді оқушыларға қайтып қаратасыз мұны соңғы ярым елдің ішінде? Сау ол, Фарида, студия шақырғаныңға. Дұрыс айтасың, Фарида. Мұнына ярым елдің арасында яшауымыз түрленді. Өкінішке түрленді ару яққату, негелесен сіз айттыңыз, айқасуларымыз да басқа болды, бір-бірімізбен айқаспаймыз, балаларымыз да көп заман үйде отырып, оқуларын да үйде отырып еттілер. Но, ама ені со затлар бізді сақладылар, сақлайдылар сөйледі. Неге десең, мына коронавирус деген мараз, обек яман мараз. Оның ақында міне көп зат айтылған, көтірімізді ескеміз, білеміз. Өкінішке көп адамдар ауырдылар. Міне бізде де, біздің коллективте де ауырдылар адамдар, госпитальда да ятты бір сотрудникіміз. Білеміз зат екенін коронавирус. Сақланмаға керек. Біз міне құлықта, сіз айтқандай яуаплы адамбыз, руководитель болғаннан себеп, сен құры өзің үшін яуаплы болмайсың. Сен міне әйелде де балаларың болғаннан себеп, әйелің болғаннан себеп, балаларыңға да яуаплы боласың. Сол затқа сақланып жүрмей керек. Көп ес береміз. Міне қайтып айтылған затларды, сол затларды етпеге шалысамыз. Айтылады деп қарасаң, ондай не затлар туу, көтерімізді білеміз. Қолларыңыз таза болмаға керек, орысша айтқанда дистанцияды сақламаға керек. Бір-біріңізге өкінішке біздің халықлар бек еллі бір-бірін елғадылар, аманласалар, нетселер, құшақласамыз, нетеміз, юғы арасында. Өкінішке озатларды сөйлі етпейміз, етпейді керек туыну, біраз сақланмаға керек, біраз заман сақланмаға керек, сақлансаң көтерезетті ару көлік. Еміне біз надай средства массовой информации болғаннан себеп, адемлерге де ені сол затларды еткістпейі керек біз, бізім оқушыларға, сіз теле қараушыларға. Біз әр бір өзіміздің газетімізді, мен әкегемен ақтарып қарамағы болақсыз, әр бір номерді оның ақында, НСО Мараз ақында язамыз. Бізде бар республикада көп зат етілінген, әдемлерге сводка береміз, оперштаб бар. Оперштабтың берет ағанларын біз әр дайымды, әр бір номерімізді язамыз. Ондан басқа бізде социальный сети, соцсети бар, онда да ебереміз, береміз. Әдемлер білселер, олар бек сақланяқлар, білмей керекілер. Неше әдем ауырды, неше өкінішке әдем сомараздан қалды дегенде етіп, өлді дегенде етіп, сол затыларды білмей керекілер оқушылар. Сақланамыз құлықта да, біз алғамыз керек затылар. Қолларды юатан затылар, дез средства дейміз, дезинфицирующий средства, оларды алғамыз. Сол дистанцияды қараймыз бір-бірімізге үйтіп, айқаспаймыз құлық арасында. Сол қағытларын ербереміз, оннан үйтіп болмайды қағытсыз, несіз айқасып. Әр біріміз өзіміз кабинетінде отырып, құлығымызды етеміз, сондай құлық бізде. Ашы, Алтынай, біз
әйелді яшайтан адемлеріміз, мұны, сол, мұны қартанаң бар, сен қайнатсаң, қайнанаң бар, менде анам бар, оларда уже мұны 80-ден артқан адемлер, мұны сол қарт адемлерге бүгінгі заманда біз қайтып оларды сақлама керек біз. Қарт адемлерді дұрыс, бек сақлама керек біз. Міне қарт анам бар, Алла шүкір, қайнанам бар. Әшес сағынсақты, затетикті міне сағынамыз. Біз сондай мүлетлер қарт адемлерді елікпа керек біз, барма керек біз, біз ойтып тұра алмаймыз, көп заман көрмей өзіміздің юқларымызды. Но кенемде мынадай заманда сақланма керек. Балаларды еверсекті, балалар міне көрмей ашсақты, нөйтіп юқ бармайдылар, юқ янаспайдылар, юқ бармайдылар, затетиксіндер, сондай заман. А біраз үйет көрсек, отырды бармаңызды деймен міне қартанамға сақлаймыз, маскалар киіп нетіп үйреміз. Алла шүкір ауырған жоқ сөйлеуші, ауырмасын, біреудіңден аса, атасы ауырмасын. Сақлансақ, әрболақ өзімізге деп ойланамын, сақланмаға керек. Не зат айтадылар, міне, врашлар, нелер, соларды, ене, со затты көтір етпей керек. Со бір аз заман сақлансақ, соннан сын. Ару ұлақ деп сенеміз, көтірімізді ару затқа сенеміз сөйлі. Емін сол мұны балаларды айттық да, сенді де екі еркек бала, менді де олардың елдасылары бар, юқ таныслары, қардашларымыз нелер, олар үйренгенір, бір-біріне бармаға, ойнамаға. Әлі мұны сөйлігі заманда өзің мұны анасың, екі еркек балады үйде сламақ, қалай қайтып оларды сылайсың. Емін мектепке барып басыладылар, онда да бірнеше сондай да затлар бар, не зат етпей керегін, со балаларға да әр заманда да аңлататан боларсын, қайтып жүргізбей керектерін. Дұрыс айтасың, Фарида, еркегі балаларды бетінде бек үйде сылама бек қиын. Аңлатамын, оны менден басқа школыға біне барып басланыр, школда да аңлатадылар. Сөйлі школларда бек ару қарайдылар озатларды, қолларын жудырадылар, маска кейдіреділер, қолларын міне нететен сондай средствалармен нетеділер, оларды бірер әдеметіп партада да отыртадылар. Бірер болып отырадылар, сақланадылар, тыңлайдылар, мен ясыларым тыңлайтар, ясылар тыңлайдылар. Сон үшін сөйлеуші ауырған жоқлар, ауырмасынлар, біреудің баласы да ауырмасын, тыңласынлар, ата-аналарын тыңласынлар, сол заманда ару бөлек көтіре затты. Әші, міні біздің халқылар, біздің халқтан оғай халқты басқаларда болсынар, біздің міні яқшылықларымызда, міні қайғыларымызда бек көп әдемлі боладылар. Міні соңы заманда со, міні тойларды айтамыз, тойға барсаңызды сақланыңыз, аманда міні қараймыз инстаграмнан, телефоннан, міні тойлардан нелерден көрсек соғылған затты. Еш бір әдемнен маскаман көрмеймін. Өзің сен мен ауылға да баратан боларсың, мен орақ әлісіз, анда да көп, бек көп адамдар ауырыдылар деп айтадылар. Бір орамлар мен, әйелдер мен ауырыдылар. Мұны сол яқшыларға барғанда, мұны сол адамдарға не қадырда айтамыз, ама ол зат мұны нетпейді, дұрысынша етілмейді өкінішке. Мұны бүгінгі бізім адамдарға не зат айтар едің, ол зат ақында мұны өзіңнің мұны орның ман, сыйың ман, сен мұны халқ ішінде икон сол сыйың ман пайдаланатан адам. Зат айтайым, Фарида, әші біздің әдетлеріміз сондай әдетлер. Мен әдемлерді аңлайман, негелесең әдетлерді деп қоймаға, деп алып сразу қоймаға қиын әші, тоқтамаға, басқаша етпеге деп айтсақ сөйлі өз заманда. Сөйлі сондай заман, Фарида, әдем өзі аңламаға керек. Әдемлер өзлерін, ден саулығын өзлер ойланмаға керек. Ойланмаға оқайтып, міне айтылған затты етпеге керек. Босына айтылмайды да озатылар, жиылмаңыз көп әдем, айқаспаңыз бек, қайым қолларыңызды жуыңыз, маска кейіңіз деп босына айтылмайды. Міне көрініпті тұр, көп әдем ауырыйды. Сон үшін әдем біраз аңламлы болса, біраз озатыларға ес берсе, маразда аз болақтай көремен, не зат айтайымды, тыңласынлар, міне жоғарда айтылған затларға тыңласынлар. Біз газетімізді язған затты оқысынар, сіз айтылатан затты, соны да қарасынар. Сондан ойланып, қарап,
ар адам өзүн жашоон өзү түзбөй керек, өзүн ден саулугун өзү карамак керек деп ойлонамын. Мына тагы газеттин темасына кайтып, мына сосы заманлар, сосы вакыт сиздин коллективтин жашоонда, мына газеттин чыгуунда бир түрлөнүшлөр туудурдумы? Мына зат кол басуу кампаниясы калай өттү? Эм алдыда мына кайдай кулуктар этпе алды ниетлейсиз? Кайдай планларыңыз бар? Біраз әші қол басу кампанияға да, материал жимаға да қиын болды. Неге десең, әдемлермен айқаспайсың. Амалламалар болмайдылар. Материал таппаға керек, газетті толтырмаға керек, қиын болды. Ондан басқа болып, үйде отырып, біз құлыққа да шықпайтан көп заман болдық та, біз бір үш ай үйде отырдық. Үйде отырып, әр құлықшымыз өзінің үйінде газетті шығардық, электронны шығардық дегенде етіп, әр адам міне біздің аппаратураларымызды үйімізге әкетіп, үйде құлық етіп, сөйтіп бір-бірімізбен электронны айқасып, сөйтіп шығардық үш ай газетті. Но бір номерді нетпедік, тоқтатпадық, әр бір номер шығып тұрды, қиын болды. Ну, зат айтақсын, аңылаймыз, әнісо аңылап, сон үшін етеміз. Ондан сон қол басу кампанияда қиын болды, негесе школлар, бізім, неміз, о бюджетный учреждениялар қол басата анадемдер, о соларын құлықшылар, бюджетный организацияларын, оларда үйде олтырдылар. Но кенемді сау олсын, Ноғай район басшылары, басшысы, руководствосы, олар икон ярдам етті бізге, ем қол басу кампания ару озды. Міне сөйледі басланған, 1 сентябрден алып қол басу кампания бізім міне яңғы елға басланған. Міне почта бөліклер язып басланғанлар, міне районда да құлықты үргістіп барайық біз сөйлі. Но сөйлі құлық етелер, Алла шүкір школларды, көтірі учрежденияларды, нелерді құлық етелер. Со маразымыз аз болып, со құлығымызда ару барып, сөйтсі бізімді құлығымыз барақ, сізімді құлығымыз, көтіресінді құлықлары ару болақ, со мараз тайсы екен бізден. Саулай, міне бізден туда, саулай құралымызды, саулай дүниядан ек боса, яшауымыз алдыңында яру болақ етті бойланамын, сонда яру яшау болақ. Емінің тағыда бір сұрауымын, газетте соңғы заманда қайда да бір түрленісілер болды ма? Белкі бір яс адемлер, нелер, яңы язатан адемлер қосыла ма газетке? Түрленісілер боладылар. Бар язатан адемлер де бар, язадылар. Міне келдік, яңы құлықшы да алдық яс адемлер. Біраз тіл яқтан қиын болады. Неге десе, сөйлі яс адамдар ес бермейдер тілге. Өзіңіз білесіз, сөйлі басқа затпан яс адамдар социальный сети, соман қызықсынадылар. Но кенемде сау олсын біздің оқытушыларымыз, Ноғай тілін беретін оқытушылар, олар өзлерін міне егітілігімен, өзлерін міне олар шалысуы манаше, солар Ноғай тілді мұтпасқа шалысадылар, балаларымызға созатлары үйретілер. Бар язатан ясларымызда, қызларымызда бар, язадылар, келеділер, тартыладылар бізге газетке. Бізде оларды қараймыз, сынаймыз. Міне неміз өкінішке журналистлерімізді қартайып барадылақты. Яс адамдар керек бізге. Үзлейміз, үзлестіреміз, өзімізге тартамыз, сонды язатан ясларымызды, қызларымызды. Бізде мұны Карачаевский университетті, журналистика факультеті де бар, ама өкінішке соңғы заманда бек түсеті аңылар аз, еққа санаулы мұны, ел сайында ол затақында айтамыз. Мұны қалай ойлайсың, не зат етпе керек, со бізім кеспіміз бен яс адамдарды қызықсындыру үшін, оларды өзімізге тарту үшін, не десе, бізде де сондай мәселе қайырды болсақ та, телевидение болсын, радио болсын, газет болсын, Ноғай тілде соңғы заманда Ноғайша ару сөйлейтін, язатын адамдар бек аз. Біздің айқасулар, біздің Карачай Шеркеш университетпен, Карачаевский университетпен бегі икон. Көп еллар олар біз айқасамыз, соңнан қараймыз, үзлестіреміз өзімізге, болайық журналистлерімізді. Дұрыс айтасын, аз сөйлі Ноғайлар, онда оқитан Ноғай ясларымыз, қызларымыз аз. Білмеймен зат үшін үйтіп болатаған.
но кенем де бар. Мен өзім, мені ел сайын, мен анда член экзаменационной комиссии деп шақырадылар. Бараман, сонда қарастыраман өзімге. Олар бізге практикада кереділер, яса демлер. Но телевидение дейлер, олар көтіресті. Телевидение газетті сөймейділер. Телевидение варяқпыз, сонда қолуға тікпіз деп сөйтілдер. Ну, әлбітті енді телевидение мен газеттің, ашы газеттің басқалығы бар. Мен мені санаймын, мені өзімне шығыл радиода да телевидениені қолуға етіп, мен санаймын, газетті қолуға етпе ең қиын. Не десе, мында телевидение са, біряқтан видео ярдам етеді, радиода адамдарының интервьюлары, сесілері ярдам етеді, газетті болса, бәр затты өзің басыңнан, өзің ойыман язба керек. Соның үшін елбетті газеттің спецификасы басқа, ем газетті қолғыт етіған журналистлер еңді сұлыплы деп аңлаймын, санаймын, сояқтан сізге разылығымызды білдіреміз әрдайымды, құланамыз арада. Именно сол байланысларды, сол заманда, сосы қиын вақытты, өзіміздің құлығымызды біраз еңіл ету үшін, елбетті бәрімізге бірді етіп құлық етпе керек, бір-бірімізбен материалларман болса бөлісіп, бір яңылықларман бөлісіп, сөйтіп міні бір кепте қолласып құлық етсек, бізге еңіл болар деп ойланамын, не десе, мен соңы заманда бізге басқа амаллар іздемей керек. Егер біз бірақада сүйемка шықпасақ, ауларға, районға материал іздеп бара алмасақ, біз оны қайтыпты басқаша таппа керек боламыз. Но мен білемін, сізге міні, бізім міні керуді яшайтан адамлер бар, язатанлар, олар көп материаллар ебереділер. Міні соңғы заманда незат қайды бір қызықлы, сейірлі, незат шықты сізің газет бетінде? Дұрыс айтасын, Фарида, сөйлеу заманлар басқа, біраз басқаша құлығымызға қарамаға керекпіз. Но Алла шүкір, социальный сети баяғы бар, әне со затманымыз Айқас Павловыз, біз сөйлеу саулай, ноғайлар қайырды яшайдылар, әне со ноғайлар мәне дүниада қайырды тұрадылар, басқа тыс қыралыларды, бізім мәне Россияның саулай ноғайлары мән айқасамыз. Со айқасулар сөйлеу бек тар болғанлар, мәне Турциядан көп язадылар бізде, әне со затлар мән сөйлеу видео связі бар, сөйлеу электронный связьлер, электронный немізге, электронкаларымызға язадылар. Бізім газетіміз, сайтымыз бар. Сайтта оқиылар газетіміз. Қайыр деді, мені дүниядың қайыр деді ноғайлар яшайлар. Олар оқиылар, бізге язадылар. Қызық сынатан затларымыз көп. Мені сөйлі Шахидат Суюнаван қайдару мақаласы, ескеру мақаласы оқыған болырсыз, Кадрия мана қайда айқасу болғандар. Сөйлі сау болсыныр, бізде мені алдыңғы внештатны корреспонденты байтылады, де, алдын советский заманда, әне сондай ару затлар бар еді, әне со затларды біз сақылағамыз, мәне бізім газет сақылаған, и бізмен со внештатны ар ауылда да бар бізді, мәне Оралында да бар өзіміздің внештатны корреспондентіміз, Алақал, Шавазауын деген ерді, Қызылтоғай, мұнда Черкескті, Дагестаннан да язадылар бізге көп, әне со мен ойланамын, әне со байланыслар бар бізде, оқушылармен байланыслар. Әне со затпан мен бек өктөмсеймін. Сол затларды менен алдын редакторлар соқылықты үйіргізгенлер, внештатный корреспондентлермен. Ем соны мен йоймасқа шалысамын, мен де үйіргіздімін. Оларды қайтып, олармен байланыс болмаға керек. Оларды шақырамыз, біздің мерекелерімізге шақырамыз, есеттеміз, олардың мерекелеріне есеттеміз, олардың язғанларымен шығарамыз. Олармен үйіргіздіміз сөз, байланыс, сөйлеміз, шақырамыз, олар келеділер бізге. Мұнда Черкесктінде, Ануар Алабердовтың, Насыпхан Дауылова, Рима Утемисова, Зоя Кирейтова, Шахидат Суюнова, бізім әлімлер бізмен тар байланыс тұтадылар. Сон үшін, әне со затқа мен өктемсеймін. Ем келіктегі журналистлерге де, мұны газетімізді кім алып барақ ясарқа, соларға да соны үйілмасынар деп тілеймін. Сау болыңыз, Алтынай Нұсына бек, сондайда бәрі затыларды, бәрі яқтан да мені бүгінгі яшауға қарасымызды қарастырдық, ойландық, сөйледік, мені сосында елі қабар үшін
келгеніңізге сау болыңыз. Сіздің саулай коллективіңізге, газетке, оқушыларымызға да тек игілік, денсаулық ұйыраймыз. Өзімізге де ең бастып не десе, құлығымыз әркімінде құлығы еңіл туыл сөлгі заманда. Сосы құлықта тек етімсіздер сағынамыз. Әрдайымда сосы студияда сізді көрме. Бек сүйінек біз әрдайымда да сау болыңыз. Сондай мені елі кепте келіп, бізім әдемлерге аңлатып, бізім құлығымызды да аңлағаныңыз үшін бағалы қараушылар. Бүгін бізім студияда белгілі бізім журналистіміз, Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы журналисті, Ноғай Дауысы газетінің бас редактор, директор Алтынай Юнусовна Атуова болды. Сау бол, Алтынай, тағы да бір кере. Сау бол, Фарида. Thank you.